Біз қазір карточкалар таратамыз. Ай, көрсетемін. Ал ойынды бастаймыз. Қане, Раяна, сенің кезегің енді. Қайсысы бар сенде? Менде Бар ма менде жоқ машина, қой. Қол шатыр жоқ па? Жоқ. Келесі онда Назым, қара, қарашы, сенде бар ма екен? Жоқ. Назымда да жоқ екен. Кәні, Інжу, сенде бар ма? Менде машина бар. Дұрыс, Менде машина. Келесі. әтеш бар. Тоқта, тоқта, Назым, сенің кезегің емес. Енді кім? Раяна, сенде не бар? Әтеш бар ма? Менде әтеш бар. Дұрыс, әтешті қоясың. Назым, сенде бар ма? Қамшы немесе шатыр? Шатыр. Қол шатыр жоқ, иә? Інжу, сенде қандай бар? Қол шатыр бар ма? Шатыр бар. Кәні, дұрыстап айтамыз. Не бар сенде? Қол шатыр бар. Дұрыс. Кәні, Раяна, сен өзіңдікін көрші. Менде қамшы бар. Дұрыс. Менде әтеш бар. Дұрыс. Енді Інжу, сенде қалды ма? Інжуде жоқ екен. Кәні, Раяна, сен өзіңдікін қара. Шие немесе қамшы бар ма? Шие бар. Шиені жалғастыра ғой. Дұрыс. Менде қайшы бар. Дұрыс. Енді Раяна, сенде не бар? Қайшы бар. Ой, қандай тамаша, қыздар, қараңдаршы. Ешкімде не қалмады? Карточка қалмады, иә? Ендеше, бұл жерде барлықтарың жеңіске жеттіңдер. Ешкім жеңілген жоқ деген сөз. Ойын сендерге ұнап жатыр ма? Иә.